VPN деген не және ол қалай жұмыс жасайды? Осы видеоны көргеннен кейін дәл осындай тегін VPN-дерді қолдану неге жаман вариант екенін түсінетін боласыз. Егер білетін болсаңыз, дәл осындай VPN-дерді қолдану арқылы шотыңыздағы ақшадан айырылуыңыз мүмкін. Осы видеоны көргеннен кейін неге екенін түсінесіз. Бірінші, біз қарапайым ғана интернет провайдерлер қалай жұмыс жасайды, содан бастайық. Біз қандай да бір сайтқа өтетін болсақ, мысалға instagram.com деген біздің осындай компьютеріміз бар, және мына жақта Instagramның сайты бар. Бұл жерде сайт па, мобильді приложение ма маңызды емес, жұмыс істеу жүйесі практически бірдей. Осы жерде интернет провайдер бар. Мына сайтқа біз өту үшін браузерімізге соны жазамыз, немесе сол приложениеге өтеміз. Сол кезде біздегі запрос осы интернет провайдер арқылы мына Instagram серверіне өтеді, ол қандай да бір ответ қайтарады, и бізге солай көрінеді. Енді мына процесс өте тез жүргендіктен біз оны байқамаймыз. Интернетіміз жылдам болатын болса, тез кетеді бұлай. Енді бұл жерде қандай проблемалар бар? Бірінші кезекте, егер сайт қорғалмаған болатын болса, мысалға, егер байқаған болсаңыз, сайтта мынадай дүние бар. HTTP және S деген. Кейбір сайттарда тек қана HTTP тұр, кейбір сайттарда S бар. Көпшілік адамдар осы екеуінің разницасын білмеуі мүмкін. Егер S болатын болса, бұл қорғалған деген сөз. Ал егер мынау жай ғана мынадай болып тұратын болса, бұл қорғалмаған. Біз сайтқа қандай да бір логин, пароль, банковский картаның данныйлары, Каспий Голд номері барлығын жазатын болсақ, барлығын интернет провайдер немесе ортада, мына жерде әртүрлі интернет алаяқтар біздің данныйымызды көре алады. Интернет провайдерде әрине ортада тұрғандықтан біздегі жіберіліп жатқан, мына жерде алмасып жатқан барлық данныйды көре алады. Хакер деген сөзді көпшілігіміз естідік. Бұл хакерлерді VPN-ді өте активный түрде қолданады. Немесе соның аналогтары бар. Ол да сол VPN деуге болады. Оны қолданады. Оның не үшін екенін қазір VPN-ның қалай жұмыс жасайтынын түсінгеннен кейін, айтқаннан кейін түсінетін боласыз. Тағы бір өте үлкен мәселе бар. Бұл тегін Wi-Fi. Әртүрлі кафелерде, Starbucks немесе сол сияқты басқа орындарда тегін Wi-Fi бар. Бұны көпшілік айтуы мүмкін, қуана-қуана, бұл өте жақсы, мен оны қолданамын деген. Бірақ ол жерде де проблема бар. Мына провайдерде біз ештеңе болмауы мүмкін. Біздің данныйымызды ортадан біреу ұрламауы мүмкін. Бірақ тегін Wi-Fi-ға қосылған кезде бізде данный былай жүреді. Бізде мына жерде тұрмыз, мына жерде провайдер и мына жерде сол сервер. Данный алмасып жатады былай, бірақ ортада тегін Wi-Fi болады. Ол Wi-Fi-ды контролировать ету мүмкін біреу. Екі вариант бар. Не сол тегін Wi-Fi-ды біреу ашып қояды. Әртүрлі интернет алаяқтар карта данныйлар немесе логин, пароль, сол сияқты басқа дүниелерді ұрлау үшін. Оны ұрлайтын әрине мынадай қорғалмаған сайттар болады. Осы қорғалмаған ресурстар болатын болса, данныйды оп-оңай көшіріп алу мүмкін тегін Wi-Fi арқылы. Екінші вариант бар, бір популярный тегін Wi-Fi бар, мысалға Starbucks'та болуы мүмкін. Соны біреулер хакнуть етеді, взломать етеді, и сол Wi-Fi роутерді, яғни Wi-Fi сетті контролировать етеді. Барлық трафик сол арқылы өтетін болғандықтан Wi-Fi арқылы бізде мына жерде кім қанша адам қолданады? Күніне 50 адам, 500 адам соның бүкіл данныйларын мына үшінші жақтағы адамдар көшіріп алады. Ол картаның данные болуы мүмкін, логин, пароль немесе сол сияқты басқа кез келген ақпарат. Бұл әрине жақсы емес. Ал енді сұрақ туындайды. Біз енді осының бәріне қашанғы шыдаймыз? Бұны шешудің жолы бар ма деген? Әрине бар. Бұл кезде бізге VPN деген сондай түсінік көмекке келеді. Сервис, ол қалай жұмыс жасайды? Енді бізде провайдерге қосымша VPN қосылады. Ол былай жұмыс жасайды. Мына жерде мысалға VPN деп жазып, мынау провайдер. Біз қандай да бір ресурсқа өткіміз келетін болса, приложение арқылы немесе сайт арқылы, браузер арқылы, мысалға Instagram.com-ға, онда бүкіл трафик VPN арқылы кетеді. Мысалға біз мына жерге өтетін болсақ, провайдерге айтамыз, біз әрине VPN-ге бірінші қосыламыз, одан кейін провайдерге запрос кетеді. Ол бүкіл трафик VPN арқылы кетеді, міне бұлай. Мынау ответ береді, ол ответ VPN-ге кетеді, одан кейін бүйтіп арада жүре береді. Енді бұның картинка қатты қиындау болып кетуі мүмкін. Суть главный осындай. Бүкіл трафик VPN арқылы кетеді. Енді бұның қандай пайдалы жақтары бар? Біріншіден мынадай, біз запрос жолдаған кезде мына провайдерге айтамыз. Яғни провайдерді алдаймыз. Біз Instagramға кірейін деп жатқан жоқпыз.
осы VPN-нің IP адресі арқылы көреді. Провайдерде просто VPN-нің IP адресі жазылып тұрады. Әрі қарай мына VPN қайда запрос жолдайды, ол жағы бізге маңызды емес. Провайдерде тек қана осындай VPN-ге запрос болды деп тұрады, әрі қарай кете береді. Және мына жерде өтіп жатқан бүкіл трафикке шифрование болады. Мына провайдерде бар қандай ақпарат болсын, ол логин, пароль, картаның данныйлар барлығы мына провайдерде шифрланып тұрады. Қызметкерлері көргісі келсе де оны көре алмайды. Және хакерлер айтқандай осындай VPN серверлерді қолданады. Неге дейтін болатын болса, егер біреу күдіктенетін болса, мысалға айталық менен күдіктенуі мүмкін, немесе басқа кез келген адамнан. Сол кезде VPN провайдерге арнайы органдар запрос жолдайды. Жалпы мынадай біз адамнан күдіктеніп отырып, жалпы осы адам интернеттегі активнысын біз тексерейік, сондықтан маған осы адамның логын берің дейді. Ол логта ол адам қай уақытта қандай сайттарға кірді, сондай бүкіл данныйлар тұрады. Ал егер VPN қолданатын болса, ол жерде Instagram немесе Facebookқа кірді, YouTubeға кірді деген ақпарат емес, тек қана осы VPN-нің адресі тұрады. Яғни ондай жағдайда біле алмайды. Бұның артықшылығы сол. Екіншіден, даже сайт мына қорғалмаған болғанның өзінде, жаңадай HTTP протоколын қолданғанның өзінде бүкіл трафик мына жерде шифрланады. Мына VPN арқылы шифрланып өтеді. Мына жерде шифрланған ақпараттар тұрады. Біз осылай безопасный түрде қолдана аламыз. Жаңағыдай біреу тегін Wi-Fi ұсынып, сол тегін Wi-Fi-дағы қандайда бір ақпаратқа перехват жасалатын болса да, біздегі ол жердегі жаңағы қылмыскердің алатын ақпараты шифрланған, оны взломать етуі неғайбыл. Сондықтан бізде VPN осы жағдайда қорғайды. Бұл жүйе өте қауіпсіздеу болғандықтан салыстырмалы түрде көптеген корпорацияларда, компанияларда өздерінің корпоративный VPN-дері болады. Олар өздерінің қызметкерлеріне прямой былай жұмыс жасауға рұқсат етпейді, через VPN арқылы. Мына VPN өздеріне тиесілі. Ал енді бұның пайдалы жақтары сол, VPN-де трафик шифрланады және ресурстарға осылай доступ алуға болады. Және бір көпшілігі түсінетін бір дүние бар, бұл VPN арқылы әртүрлі запрещенный ресурстарға кейбір адамдар доступ алу мүмкін. Бұл VPN-нің жаман жақтары әрине. Мысалға, террористік ресурстар немесе сол сияқты әртүрлі бір ресурстарды блоктау мүмкін. Мемлекеттік деңгейде соған кейбір адамдар доступ алады. Бұл әрине жақсы емес. Бірақ кейбір ресурстардың не үшін блокталатыны түсініксіз. Мысалға, Қазақстанда қазір менің провайдерімде CoinMarketCap деген сервис жасамайды. Кезінде SoundCloud жасаған жоқ. Одан кейін әртүрлі Medium деген сервис қателеспесем біраз уақыт жасамай тұрды. Сондай жағдайда бізде VPN арқылы ондай нормальный ресурстар, сондықтан без проблем доступ алуымызға болады. Ал енді жаңа айтқандай, әртүрлі Play Market немесе App Store'да да тегін VPN-дер бар, немесе компьютерге арналған сондай тегін VPN сервистер, VPN серверлер бар. Оның минустар бар, әрине ондайды қолданудың жаңа айтқандай, мынау барлық плюстар көп болғанымен, оның минустары өте жаман болуы мүмкін. Жаңа айтқанымдай, мына ортада біреу ақпарат жинау мүмкін, немесе ортадағы тегін Wi-Fi-ді біреу ашып қойып, сол арқылы картаның данныйларын, логин, пароль, сол сияқты қорғалмаған ресурстардан сондай ақпарат жинау мүмкін. Ал енді қараңыздар, бүкіл трафик мына VPN арқылы өтетіндіктен, мына VPN-нің өзі де ақпарат жинауы мүмкін. Бұл жаңағы тегін VPN-дерге қатысты. Сондықтан абайлау керек. Әртүрлі маңызды ақпараттар болатын болса, сенімсіз жаңағы қажет емес VPN сервистерді қолданып керек емес. Және жаңа айтып кеткенде хакерлер қолданады дегенмен әңгіме мынадай. Мысалға, арнайы органдар мынаған запрос жолдайды. Осындай адам қандай ресурстарға кірді. Олар қарайды, почему-то бұл тек қана бір ғана ресурсқа запрос болған. Ол ресурс осы VPN. Сосын қарайды. Бұл қараса VPN сервер бұл. Және ол бір қандайда бір компанияға қарасты. Сосын ол арнайы органдар не істейді? Мына VPN-ге запрос жолдайды. Так, бізде, осындай адам бар, ол сендердің ресурс VPN серверлерін қолданған, біз осындай істі тергеп жатырмыз, осының атынан осы күдікті. Бұл адам қандай ресурстарға кірді, сендердің VPN серверлерің арқылы сол туралы бізге ақпарат берің деген. Және мына VPN серверді ұсынып отырған компания, немесе сервис, мобильді приложение маңызды емес, сол ақпараттарды береді. Сол арқылы мына жаңағы интернет
терроризммен айналысқан немесе хакер деп атайық, қандай ресурстарға кіргенін по-любому ол біліп қоюы мүмкін. Қандай жағдайда? Мына VPN сервер компания осындай адам, мысалға Ертай, егер қарапайым түрімен айтатын болсақ, осы күні 2023 жылдың осынша айының осындай күні осындай ресурстарға кірді. Осындай ақпарат. Бұны лог деп атайды, осындай лог жинайды. Ол логтар миллион болуы мүмкін, миллиард болуы мүмкін, бүкіл қолданушылар туралы. На всякий случай, қандай да бір органдар запрос жолдаған кезде мынау береді. Егер бермесе, мына VPN-ді ұсынып отқан компанияның өзінде проблема болуы мүмкін. Байқасаңыз, VPN компаниялардың өздері ақша табады, там қандай да бір сервисті ұсынады, олар ТО ретінде тіркелген, айына клиенттері бар деген секілді. Бірақ мынандай данныйды жүргізетіндігі туралы олар айтпауы мүмкін. Жаңадай хакерлер сондықтан мына кейбір сервистерді қолданбайды. Әрине бұл білу үшін айтып жатырмын. Егер легальный сондай маңыз, сондай бір зияны жоқ заттармен айналысатын болсаңыз, бұның ешқандай маңызы жоқ. Сіздегі мақсат тек қана ақпаратты қорғау болатын болса, бұны без проблем қолдана беру керек. Қолдана беруге болады. Дегенмен осы жайттарды біле жүріңіз. Мына VPN өзі ақпарат ұрлауы мүмкін, сондай мошенничествомен айналысуы мүмкін. Бұған VPN екен деп сене беріп, әрине қажет емес. Тағы бір мәселе, мына жерде байқаған болсаңыз, трафик мына провайдер арқылы кеткен кезде, мына VPN-ді қолданған жағдайда ол жайырақ болуы мүмкін. Мысалға, қандай да бір VPN сервисті қолдансаңыз, интернеттің скоросты төмендейді, 100 болып тұрған кезде 80-ге немесе 20-ға деген секілді. Әрине бұл тегін сервистерде нормаль, ал платный сервистер болатын болса, ол жерде скорс нормальный болу керек. Бірақ барлық жағдайда емес әрине. Көбіне ол нашар болады. Енді мына мәселені қалай шешуге болады? Жаңа айтқанымда екі проблема бар, мынаның өзі мошенник болуы мүмкін. Ондай жағдайда проблеманы шешудің бір ғана жолы бар. Ол өзіңіздің VPN серверіңізді жасау. Өзің жасайсың, яғни ол қалай? Ортада провайдер тұр, мына жақта ресурс тұр. Сен өзің қандай да бір Европадан немесе Германия сол сияқты елдерден айына 3-4 евроға өзің бір сервер аласың. Қандай да бір OpenVPN немесе WireGuard деген шешімдер бар. Соған VPN орнатасың да, роутердің уровенді немесе телефонға орнатып қойсаң болады, немесе компьютеріңе орнатасың да, сол VPN-ді қолданасың. Ол абсолютно безопасный жолы, мен білетіндердің ішінде ең безопасный жол. Себебі VPN сервер сол өзіңе тиісті, өзіңнен басқа ешкім қолданбайды, сондықтан скорос та жақсы болады. Екіншіден, өзіңдікі болғандықтан қауіпсіз екеніне 100% сенімді боласың. Бұл енді өте сенімді жолы. Мысалға, платный VPN-дерді қалай қарайтын болсақ, айына $10 болуы мүмкін, немесе $7 болуы мүмкін. 5-3 деген секілді. Ал егер біз сервер алатын болсақ, мысалы Hetzner деген сервис бар, ол жерде сервер айына 4 евро ма сондай. Почти сол платный VPN-нің бағасы, сондықтан өзіңіздің серверіңізді көтерсеңіз болады. Бұның минусы бар, бұны жасау үшін технический знание керек. Бірақ қатты бір жоғары деңгейде емес. Мысалы, кеше мен WireGuard VPN көтеріп көргем, ол кезде нормально докер арқылы көтеруге болады, без проблем. Ол кезде трафик осылай кетеді. Жұмыс жасау принципі дәл сондай. Бірақ трафик өзіңіздің серверіңіз арқылы, міне мынандай. Бұл сервердің бағасы $4 деп алайық, средний. Міне осылай, бұл жерден өзіңіздің баптауыңызды жасайсыз, там сізге бір ключтер береді, компьютерге орнатасыз, и әрі қарай бүкіл трафикті, даже роутер арқылы настройка жасайтын болсаңыз, біреу Wi-Fi-ға кіре ма үйден, компьютермен кіресіз ба интернетке, общем, қандай интернет подключение болса да через VPN арқылы кетеді. Бұл ең безопасный жолы. Қазіргі кезде екі танымал шешім бар. Бұл OpenVPN немесе WireGuard. Кейбір кісілердің айтуы бойынша WireGuard әлдеқайда ыңғайлы және жылдамырақ.